Қытай Халық Республикасына дүниеге келген Алтай қаласында. Қандай да бір жолдар арқылы қашып келіп осында қоныстанып қалған. Мектептен кетудегі басты, ең үлкен басты себеп ол мұғалімнің қалтасында 300 мың теңге әрине жоқ қой. Біріншіден ең бірінші ұят нәрсе. Ыбырай Алтынсарин атамыздың төсбелгілері 25 мың теңге төлесең сатылады. Айналдырып алған біздің билік бас көрмейді емес, көреді. Соны жасап отырған сол кісілер. Қайырлы күн, менің есімім Қайнарбек Сұлтанханұлы. Жалпы Қытай Халық Республикасында дүниеге келгем, Алтай қаласында. Қазіргі таңда осы бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінің маркетинг бөліміне жауап беремін. Қытайға мен емес, менің аталарым өтіп кеткен, 11 жасында өзінің інілерімен бірге қуғын сүргін кеселінен кезекті 30 нешінші жылдары кәдімгідей ашаршылық кезінде бірінен кейін компеске жүріп жатты, тағысын тағы сол кезде біздің атамызға кәдімгідей очередь келген екен, сен кетесің, Сибирьге айтып жібереміз деп. Сол күні түнде екі бауырын ертіп өтіп кеткен. Сосын сол жақта әкеміз дүниеге келді, сосын жайлап біз дүниеге келдік. Қарапайым кәдімгі қазақтың ауылында қазақша мектеп оқыдық. Айырмашылық енді бұл жақтан төте жазу деп айтады. Оның өзі кезіндегі өзіміздің Ахмет Байтұрсынұлының кәдімгі 32 әріпімен жасалған жазу. Сол күй сол Алтай қазақтарында, Қытай қазақтарында сол дамыған, сол қабылданған, қайтып өзгеріске ұшырамаған сол күй қалып кеткен. Біздің өзіміз келудің өзі қандай да бір қашу, типа қашу сияқты. Қандай да бір жолдар арқылы қашып келіп осында қоныстанып қалған. 10-11 сыныпты осында келіп оқыдым. Бас кезінде өте қиын болды. Қайтып Шығыс Қазақстан мемлекеттік университеті бар, Сәрсен Аманжолов атында. Сол жерде математика пәні бойынша мұғалімі ретінде 4 жыл оқып шықтым және өзім оқыған мектепте қайтадан математика пәнінің мұғалімі болып жұмыс жасады. 6 жылдай жұмыс жасады. Жалпы енді мектептен кетудегі басты, ең үлкен басты себеп ол мен өз тұрғымнан алған кезде не өспедім, не өшпедім. Бір күнделікті бір сағынды жұмыс, күнделікті отчеттар. Жалпы мектептің біздің Қазақстан мемлекетінің үлкен кемшіліктері өте көп. Оның бәрін айтып қазір көп уақыт кетеді. Енді қарапайым бір екі нұсқасын айтайын. Жалпы мемлекет бойынша айтатын болсақ, білім саласында осындай жемқорлықтың болып жатқанын көріп, шындығында басқа өкілдіктерде мемлекеттің басқа органдарына ренжудің өзі қиын сияқты. Себебі мектеп ол білімнің ұясы, мектеп ол болашақтың ұясы. Екіншісі бір жыл мұғалімі өзімнің әріптесімді дайындауға көмектестім, қатысты, аудандықтан бірінші орын алды. Облысқа келген кезде ол кісінің жетістіктері, халықаралық дәрежедегі сабақтар, ашық сабақтар өткізген халықаралық дәрежедегі жетістіктері бар болған. 5 мемлекеттік жаңағы ашық сабаққа қатысып, соның екінші орын иегері болған. Және де сондай жетістіктері бар, бірқанша үнтаспалары болды, бірқанша кітаптары болды, бірқанша зерттеу жұмыстары болды. Соның өзі бола тұра облыстан қатысқан мұғалімдердің арасында, яғни сол жетістіктері үшін кемі оған бір екі демей қояйын, үшінші орын беруге болатын еді. Бірақ та ол жерде бас жүлдемен және бірінші, екінші, үшінші орындарды басқаға берді және тек қана алғыс хат алып қайтты. Не үшін олай болды деп мен қаза болып сұраған кезде ол әріптесім үшінші орынға 300 мың теңге сұрады деп айтты. Енді содан көре беруге болады, мұғалімнің қалтасында 300 мың теңге ол әрине жоқ қой. Сондай жағдайларды көзім шалған, сол себепті де мектептен жалпы білім жүйесінде өте осал тұстары көп. Сонымен қатар енді онлайнға келетін болсақ, енді мен өзім осы онлайн саласында неге оқушыларымыздың дұрыс білім алуына көмектеспеске? Жақсы талантты оқушылар бар, бірақ көмілім жатыр да. Неге дұрыс білім бермеске деген оймен біз осы Ахметбек Нұрсет ағамызбен бірге математика оңай жобасын аштық, баулы мектебін аштық. Балаларға дұрыс білім беру үшін
бол бастауыш деген проектлерде де жүргіздік. Енді бұл жерде ең жақсы айырмашылық онлайнда кез келген уақытта, кез келген оқушы, кез келген қаладағы, кез келген ауылында тұрып, мемлекет мысалы Қазақстан территориясының кез келген бұрышынан ең үздік деген мұғалімдерді шекесінен шертіп отырып таңдап, содан білім алуына мүмкіндік бар. Яғни біз өзіміз бірінші математикадан бастаған кезде ең жақсы деген ұстаздарды, осы Алматының ең білікті ұстаздарын жинап, порталын дайындап, онлайн сабақ бердік. Енді ол жерде енді бізде айта кетерлік ең үлкен өзімнің жеке ұстазым Әсия Жұмаділдаева, яғни Асқар ағамыздың туған қарындасы, математик Асқар Жұмаділдаевтың туған қарындасы. Бірнеше дүркін осы мұғалімдер арасында олимпиаданың бас жүлдегері иегерлері, сол кісілермен жұмыс жасадық. Өте керемет сапалы сабақтар түсірдік. Оқушыларымыз кәдімгі ЕНТ-ға да дайындадық. Бірден бастап 11-ші сыныпқа дейін математикасында қол қалдық. Соның ішінде әсіресе мен бастауыш сыныптарға көп көңіл бөлдім. Бастауыш сынып мұғалімдеріне де бөлек курстар ұйымдастырдық. Жоғары сынып математика мұғалімдеріне де бөлек курстар ұйымдастырдық. Біліктілігін, білімін арттыру үшін. Бастауыш сыныптыға мен сабақ берген кезде көптеген қателіктерді байқаймыз. Өзім 5-тен 11-ші сыныпқа дейін сабақ берген кезде 5-ші сыныпта бастауыш сыныптың оқушыларын қабылдап алатын. Сол кезде кәдімгі көбейтіп кездесім білмейтін оқушыларымыз, мына аудан есептеу формуласын білмейтін, ені мен ұзындығын ажырата алмайтын оқушыларды көріп қатты налдық. Неге? Себебі шындығында біздің бастауыш сынып мұғалімдерінің деңгейі жақсы, бірақ программасы қиын. Неге? Анау 8-ші сыныптың программасын қазір таңда бастауыштың программасына кіргізіп тастады. Сол себепті біздің бастауыш мұғалімдері ол сабақты өту түгелі өздері кейде түсінбей жатады. Кейбір есептерді шығару ол кісілерге де қиын. Бұрын бірден 4-ші сыныпқа дейін, яғни бастауыш сабақтарына үйіндегі ата-анасы көмектесе алады. Қазір үйіндегі ата-анасы түгелі мұғалімдердің өзі көмектесуінің өзі де қиындыққа соғады. Себебі кейбір есептер мына 8-ші сыныптың программасына келеді. Шындығында қазіргі таңда қарасаңыз, интернеттен қарасаңыз, Ыбырай Алтынсарин атамыздың төсбелгілері республикалық сайттарда бір мақала жариялап, 25 мың теңге төлесең сатылады. Кімнің, қай ұстаздың, мысалы, өзінің жетістік жаңағы категориясын, білімін, біліктілігін көтеруге арналған жаңағы біліктілігін көтеру арқылы, өздерінің санаттарын көтеру арқылы жаңағы жалақыларын көтеру үшін сондай нелер болды. Кәдімгі мысалы үшінші санаттан бастап, қазір енді санаттарын жетілдірді. Бірақ дей тұрғанмен сол санаттарын көтеру үшін мұғалім қандай да бір мақаланы әлеуметтік желіде, әсіресе әлеуметтік емес, республикалық сайттарда, газет журналдарда жариялау керек. Сонымен қатар қандай да бір төсбелгілерге ие болу керек. Бір қанша шығармаларын шығару керек деген сияқты. Соның ішінде осы Ыбырай Алтынсарин атамыздың төсбелгісі бар, жасыл түстес. Соны бір мақала шығарасыз. Ол мақала шынайы ма, оны ешкім оқып жатқан жоқ, ешкім оны қолданып жатқан жоқ. Әйтеуір жазып толтырып бересіз де 25 мың теңге төлесеңіз, сол бір журналмен сол төсбелгіні сізге жіберіп береді. Ол өздеріңіз тексеріп қарасаңыздар да болады. Республикалық сайттарда сондай сатылады. Қауіпті деп те қарастыруға болады. Ол біріншіден ең бірінші ұят нәрсе. Өйткені Қазақ даласында алғаш мектеп ашқан Ыбырай Алтынсарин атамыздың төсбелгісін кәдімгі сауда саттыққа айналдырып алған біздің билік бас көрмейді емес, көреді. Соны жасап отырған сол кісілер. Өте үлкен ұят нәрсе. Оны біздің ұстаздарымыз осындай мақала жариялап төсбелгіге ие болды деп оқушылардың алдында мақтанып та жататын ұстаздарымызды көзімізге көрген. Тікелей болмаса да, енді жанамалай болса да, біз халықтың, ұрпақтарымыздың көзін ашуға деген мүмкіндігіміз бар. Қазір интернет торап, кез келген жерден қарап алуға, үйренуге мүмкіндік береді. Сондықтан біздің қолымыздан келетін дәл қазір ол онлайн түрде сабақ беру. Идеясы, яғни алаштың салып кеткен жолымен жүру. Білімді, бай,
ұрпақтар тәрбиелеуге көмектесу. Жалпы қазіргі таңда бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінің маркетинг бөлімінде яғни таргетинг, сайт, чатбот, тағысындағы алгоритмдермен жұмыс жасаймыз. Яғни клиенттерге өзіміздің ұсынысымызды, өзіміздің жарнамамызды көрсету сол саласында қызмет етіп жатырмыз. Бастадық бастапқы жалақы болды. Кез келген адам кем дегенде 35 мыңнан әрбір клиенттен ешбір шығынсыз 200 мың арасында табыс табуға мүмкіндігі бар. Енді бұл жерде үлкен тәжірибе алып жатырмыз, үлкен жетістіктерге де жетіп жатырмыз. Алдағы уақытта тағы да үлкен проектілер жасамақшымыз. Ұлтымыздың, халқымыздың болашағы үшін қолдан келгенше барын жасауға тырысамыз. Ұстаз деген ол табанды халық қой, табанды өте сондай. Себебі неге? Себебі өзің емес, өзгенің баласын оқыту дегенді. Себебі қазір таңда біреудің баласын қатты айтсаң, екі қойсаң немесе қатты бір ауыз сөз айтсаң да ата-анасы келіп сені соттауға дайын тұрады. Сондай сасанеде жүріп, өзінің білімін беріп, жақсы нәтижеге жетіп жатқан ұстаздарымыз өте көп. Ол кісілерге тек қана осы білімдерді, мен үйренген білімдерді үйреніп, неге өзінің жеке онлайн школасын ашып басқа, неге басқа саладан өз қырын бақылап көрмеске? Себебі біздің ұстаздарда басты жаңа айтып кеттім, табандылық бар. Табандылық болса, адам жасаған да адам істейді.